Жаханның жарты халқы, яғни 3 миллиардтан астам халық мүше ұйым жалпыға бірдей өзекті мәселелерді көтерді. Әуелгі сәлемдегі тұрақтылық пен тыныштық, елдер арасында татулықты дәріптеп, әлемді бейбіт өмірге жетелеу. Одан соң жаһандық жылыну, экологиялық мәселелер сияқты адамзатты алаңдатып отырған тақырыптар талқыланды. Жетісулық қоғам белсенділерде бұл басқосу біздің елде өтуі зор мәртебе деп, әлем лидерлерінің басын біріктіріп, қауіпсіздік, шекара, экономика саласында маңызды келісімдер жасау Қазақстан үшін ірі жетістік деп бағалап отыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінің біздің Астана төрінде өтуі және де 16 мемлекеттің басшыларының бізге келіп қатысуы, Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының келуі, осының барлығы біздің еліміздің, біздің мемлекетіміздің бейбітшілік екендігін, және де біздің беделіміздің жоғары екендігін, және де экономикалық дамуымыздың, геосаяси экономикалық қысымдардың болып жатқан жағдайында біз бейбітшілікті сақтауымыз, елдеріміздің жан-жақты дамуы, бұл біздің осы төрағалық кезіндегі көтерген үлкен өзекті мәселелеріміз, бұл біздің беделімізді көрсетеді.